Эфирде Республикалык радиодун огой бөлүгү. Күн жакшы болсун баалуу жолдошлар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Башлайбыз Айел ул хрусталь сесеси деп аталган биздин радио берүүбүздө. Бәлі бізім радио тыңдаушыларымыз, бүгін сізге бізім белгілі айтырылған зегінлі ем ершыларымыз, ем язушыларымыз, ем шайырларымыз, ем оқытушыларымыз болып ұзақ болжалдым бойында әрекетлеп келеатырған Магомед ем Рима Утемисовлардың язған ятауларының ішінен бір екеуін оқып естірейік. Сонымен жолдасылар, радиоприемниклеріңіздің яна юық ем ерулі олып олтырыңыз, шет қиырсыз өнершілік дүниясының ағынна асықпай көмілеміз. Толғау, Рима Утемисова, яшау ол күрес? Күресемен күн сайын, шал басымда менім ойлар айлақ көп. Тек яңылма, деп сіседі маңлайым. Білементі, адаспаған әдем йоқ. Шалсамын, ынтыламан алдыға, бір ярдам йоқ. Тек ораулар болмаса, көзден тайып, йоқ боламан оқында. Сон қайтаман, артқа тартып қоймаса, аңламаймын мен бүгінгі яшауды. Ноғайымды көтермеге сүйемен, оттан суға, судан отқа түсемен, яқшылықтан яманлық көп күйемен. О, ноғайым, шашырадым деп неге, сен босына еламсырап ерлайсың. Шашайым деп саға біреу келмеген, ойсызлықтан өз-өзіңді қорлайсың. Рас келгенде өтіріктен елмайып, ергенлер көп халқарада ташанмай. Күнәсіздей көрінмеге шалысып, әйлежі көп сөз ергіскен ұялмай. Жоғарда деп саналадылар олар, өз халқына бір пайда да тидірмей. Тек өзіне шалысқанлар алғырлар. Кесе қанман шықшаша деп ойланмай. Ноғай халқтың күнасына қалғанлар, байлық үшін намысларын ойғанлар. Сескенмейді замансыз кешермен деп. Ах, янарман, қызу отқа сонда деп. Яуым йоқтай, мен өзімді көремен, яу туылман әш біреуге білсеңіз. Зарарым йоқ, жолыңыздан кетемен, қайтармаңыз, егер расып көрсеңіз. Бұ дүняға қонақ болып келгемен, келген кісі әдем болмаға керек. Әрі қонақ көп тұрмайды білемен, заманы ман кетіп білмеге керек. Сүйе едім оқу, язу өнерді, ете едім еділ бойға түйменге, қуатымнан Алла мені айырды, илемен күннен күнге төменге. Ноғайымның алал құлы болғаман, қолдан келген ярдам еті білгемен, иілікке, игілікпен еткемен, келген ерден намысыман кеткемен. Арғаман, тыншайғым да келеді, түз йолымнан тайып кеткім келмейді, есейемен қартлығым да етеді, еш біреуге қатерімде қалмайды. Еламаңыз, ем күлгенде етпеңіз, яңылдым деп қара ерді өппеңіз, нәсіп келсе аяқларман теппеңіз, еш біреудің яшау йолын өтпеңіз. Бос сөзлерді өмірлерге мұтайық, озған затлар өз жолыман барсынар, жүреклерге алал көпір салайық. Ноғайларым алдыға тармасынар. Күншіліктен арамлықтан тайыңыз, етіп білген ісіңізді табыңыз. Білесіз бе, бақыл еткен тозады, базласыңыз баз еткенлер озады. Тұрамын, йолға ауаз қарайман, ама сен йоқсың кел.
басқа кеттің сүйгенім ұшып қайта шенді ауылға қала сен ұқсын келмейсін сағынуымды білмейсін қайтшы қайтшы ноғай білсін ойнашы Едгеден басқалығың жоқ. Рима Утемисова. Мен Ноғайдың атасы, сен анасы деген сөзің бар еді сенің Борис. Болдың халықтың сен шынтылай атасы. Шалсаман мен болмаға анасы. Ақылыңа сенің ақыл етпеген. Ақ езіңнен ярасығын кетпеген, әдемілігің өлшеп болмаз дерия, сендейлермен сақланады дүния. Яс яуқадын нешеуін елға салдың, есілерін көңілерін ауладың, Ноғайымды сау құралға айттырдың, сыйлыларға сый төрлерін таптырдың, бас қосқанды егіт Ноғай сен едің, алдыға да алып барған сен едің, Ноғайымның сыйлы төрін толтырған, күншілерді қимылдат. Бай олдыртқан әр әдемге айтқан сөзің бал еді көңілің тоқ берекетің мол еді яшауыңда мұратларың көп еді едгеден бас қалығың жоқ еді өр нәсібін сезген еді сен мен жалғыз анаң екі ұлың ян досың өктемсіген Ноғай халқым сенімен көз алдыма қалған елі қарасың сені дайым ескеруді білмеймін бақыл мекен көз тиді ме білмеймін халқым менім сені ойды о Борис сенімнен мадар кетті жоқ дауыс тап атасыз қалған Ноғай адасқан тура жолдан тайып кеткен ол сасқан жоқсын Борис сай ақылы жол алған халықты артқа тартатаған көп болған білімі берік әдемілерді ұямыз кімге болса соға ауып қоямыз халқын сүйген әдемілермен алысып туралықтан тазалықтан таямыз Ноғайымды көтергендей әдем көп Болғандайлар шалмайды алдыға, алысамыз, алысқаннан мәне жоқ. Қуат кеткен, жол жабылған Ноғайға. Біз мұтпаймыз, күнде сені іздейміз, әр әйелдің әдемі деп санаймыз. Жоқ болсаң да, Аллаң бар, біз аңлаймыз. Ярық берген, жолыңды біз сыйлаймыз. Мен жазаман, Борис жүрек таласып, Ноғайымда сөзің сенің жүреді. Сен де болып, яшамаға шалысып, тұрғанымыз халыққа демеу береді. Ер егітлер ата болар Ноғайға, қыз қатынлар ана болар халқыма, көтерерміз бірге халықты жоғарға, еннеттесің Борис шүкір Аллаға. Қарашай Шеркеш Республикасының гимні.
Рима Утемисова. Өктемсей мен дау ерім мен, қарлы таудың өмірі мен, қобан судың аққан тап таза суыман, кең қырлардың ем өктем тауларың, дірек маға елім ян тамырым, Қарашай Шеркеш республикам менім, разыман аталығымға, тау ерімнің бұлағына, түрлі мілетлердің берк дослығына. Табиаттың сен ярық сәулесі, халқларымның өмірлік сауғасы, Қарашай Шеркеш республикам менім. Сен Рәсей інжі тасысың, яшауымның сен басысың, бақтылы бол өмірлерге дау елім. Сен яша, еннет ерім, сен яша, қайғы білмей еліміз сен яша, Қарашай Шеркеш республикам менім. Еңу күні, Рима Утемисова, еңу күні бек ерек еді бізден, тап қалғандай бір қызу кесек күлден, көп күнлерді шаң отылар ман алыстық, бүкінді біз қайтсек те юқлаттық. Міне еңу күні шаң отылары ман, самайларда ағарған шашлары ман, міне байрам көзлерде көз яслары ман. Еңу күні, еңу күні, еңу күні, кеше күндіз темір пештер янында, еліміз тұрды бір қақпай көзлерін, кеше күндіз дұшпанлар ман соғыстық, бүкінді біз қайтсек те юқлаттық. Салам анам, бәрімізде қайтпадық, таң шықты яланаяқ шабар едім, сау Европа яртысын яяуладық, бүкінді біз қайтсек те юқлаттық. Очень интересная.
Сукланамын табиаттын күшүнө Магомед Утемисов. Каты еллер эсти керу ягынан шайкап сылкып бауда болган теректи япраклар ушадылар авада күннүн көзү жылытпайды жүректи сукланамын табияттын күшүнө жерде болган баары затты саргайтты жердин нурун түрлендирип өзүнчө сыпат шырай эш калдырмай картайтты. Ак теректен улпа ушкан шагындай еңил түсүп жер үстүнө кар явар жүз ясына келген карттын шашындай бар затта төгөректе агарар сукланаман табияттын күшүнө жерде болгон бар затты саргайтты менен бир жыл тартып алып өзүнө мени тагы бир ясымга картайтты. Кешелерде уйку таппай Магомед Утемисов.
Кешелерде ұйқы таппай қиналсаң, қарт шағыңа еткеніңді аңларсың. Қартайдым деп қолды сілкіп қайғырсаң, күдірейіп заман етпей тозарсың. Соның үшін сен қайғырма қартлыққа. Әр уақытта үлсілген тынышлық, әм көзіңде бек қызбасын яслыққа. Яслықта да бек көп дейім қиынлық. Тотығыз Магомед Утемисов, бір көргенлей көңілімді көтердің, жүрегімді ұшаяқтай мен көрдім, тотығысым дей мен саға мен енді, жүрек сырың яндырегін болайым. Талпынады көкіректе жүрегім, қаптан шығып кетеектей болады, қайтып саға мен сырымды айтайым. Ақыр түрлі ойға көңіл толады. Сүйуімді аңларсың ма білмеймін. Қамсығасың өзеленіп өзіңді, сенім салып жүрегімді тілмеймін. Бәһәм аға бауырмалы сөзіңді. Сүйіне мен ялғыз сені сүйгенге, яным ялғыз сені сайлап алғанға, қуанаман сен де оны сезгенге, мені аңлап маға демеу болғанға. Нәсібіңе тағы нәсіп қосылсын, шешекейде яйнап яша қасымда, толы болсын ұзақ өмір мұрадың, суымасын сүйу ерек қаныңда. Арбатында да біз Магомед Эмирима Утемисовлардың татым әйеліне, жиенлеріне, тудықларына терен емхуан өркен жіберіп, өз емеслерін мол етіп бергенін көрейміз. Ем төгерек спарасында ноғайдың буы қайнап тұрған бөртөңкі шайыман, ем екі табадың арасында тор шығып, қызарып піскен, иісі де қоқыған ноғай өтпегі дайым көркісі болып тұрсын. Бәлі ұлыстар соңынан бізім радио беруіміз соңына келді. Оны әзірлегенлер журналист Аль-Хусейн Абазов, ем звукорежиссер Ансар Кубанов. Яқшылық бен қалыңыз.